Сәлеметсіздер ме? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен тез дайындалатын сникерс пирогын дайындаймыз. Сникерс пирогының қамырына ұн, қант, какао, жұмыртқа, қопсытқыш және ерітілген сармай. Ыдысымызға жұмыртқамызды, ерітілген сармайымызды және қантымызды салып араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін құрғақ ыдысқа ұнымызды, какаомызды және қопсытқышымызды салып араластырамыз. Барлығы біріккеннен кейін қамыр илейтін боламыз. Өте жұмсақ қамыр шығатын болады. Өзіңізге ыңғайлы қылып илесеңіз болады. Венчикпен де және қолыңызбен де, қасықпен де өзіңізге қалай ыңғайлы солай илесеңіз болады. Мінекей осындай өте нәзік, жұмсақ қамыр шығатын болады. Қамырымыз өте жұмсақ болады. Қамырымызды алып формамызға жаятын боламыз. Формамыздың диаметрі 22. Формамызға әдемілеп жайып аламыз. Және де шанышқымен тесіп шығамыз. Қамырымыз көтеріліп кетпес үшін. Ендігі ішіне салатын салмасына вареный сгущенкамен, яғни қоюлатылған сүтпен орех керек. Қоюлатылған сүтіміздің сапалысын таңдағанымыз жақсы, жалпы формасын ұстап тұрады. Енді ішіне салатын салмамызды салып аламыз формаға. Формамызға салып болғаннан кейін 180 градуста 30 минутта пісіріп аламыз. Мінекей дайын болды. Енді глазурына кірісеміз. Сармай, орех, шоколад керек бізге. Осыларды ерітіп аламыз. Ерітіп бетіне құйдым. Өте дәмді болады. Жасап көрсеңіздер болады. Уақыт бөліп менің видеомды қарағандарыңыз үшін рахмет.